Сұлу әлем, әлем сұлу сен жаратқан адаммен көк жолының қарсылығын қағып тастап бараммен сендік қуат болар бәлкім басын иді көк маған әркес сенен туғанымды есіме алсам тоқтаман. Ал ұмытсам ұмыт болып қаларымды білемін, ұмыт қалмау үшін менің шар құрады жүрегім. Адам ұрпағымен мың жасайды, 30-ақ жыл өмір сүріп артына мол мұра қалдырған әйгілі ақын Төлеген Айбергеновтың есімі ел есінде. Ақынның балаларымен Айнұр Қалдыбайқызы әңгімелесіп қайтқан болатын, кезек берейік. Артыңда адал перзент қалмаса жоқтаушыңның болмағаны. Осы тұрғыдан алғанда Төлеген 30 жасында өмірден өтсе де, артында осындай перзенттерді қалдыруымен ақ бақытты деген екен Әбіш Кекілбай. Қысқа ғана ғұмырда поэзия төрінен орын алған ақынның сол ұрпағы әке мұрасын үздіксіз насихаттап келеді. Өткен жылы ғана Салтанат Төлегенқызының бастамасымен Айбергенов әлем атты журнал шыққанын айтқанбыз. Енді қаламгердің 4 томдығы оқырманға жол тартты. 30 жасқан өмір сүрген адамды бұнша мұра бола қоймас, бірақ 4 том деп отқанымыз мына әр том әр өзінің несімен бөлектенеді. Өйткені бұның ішінде естелік материал, естелік мақалалар да бар, сын мақалалар да бар, ғылыми мақалалар, аудармасы бар. Сөйткен жаңағы бірінші том енді өз өлеңдер. Ақын поэзиясын жоғары бағалаған қаламгер достарының арнау өлеңдері Төлеген Айбергеновтың шығармаларынан да көп екен. Сондықтан 4 томдықтың біріне арнау өлеңдер топтастырылыпты. Әдеби ортаның бәрімен араласып шығыпты. Сын өзінде мағым айтатын бір адамға деген бір адам жақсы көру, адамға деген сағыныш үлкен бір не. Ол дейді, кім екеніне қарамайтын әкең. Ана әйтеуір өлең түсінсе болды. Үйге ертіп келіп, сол оның ең үлкен құрметті қонағы болатын. Төлеген Айбергеновтың артында бір ұл 4 қыз қалды. Оның бірі егіздің сыңары Айнар. Осы Астанаға келгелі бері жаңағы әкемнің шығармашылығын өткізіп жүрген кезде көп заттарға жаңағы тірелдім. Мына солтүстік аймаққа келгенде енді бүткіл аймаққа топырақ шашқым келмейтін, сонда да болса осы солтүстік аймақта көп адамдардың ақынды тіпті танымайтынын, ондай ақынның тіпті болғанын естімеген адамдар кездесті сөздің шындығы. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін елордадағы нөмірі 16 мектепке ақын есімі берілді. Қазір жыл сайын дәстүрлі түрде Астанада Айбергенов оқулар өтеді. Бұл бастамаға қаламгердің қызы Айнардың қосқан үлесі зор. Өлең оқып жатсам да, тіпті мына домбыра шертіп жатсам да, бір иығымның қаққаны, бүйтіп қарағаным, шашымды бүйтіп түзеулегенім әкеме ұқсайды екен. Сонда жаңа әкемді көрген оны айтып отырғаным, осыдан 2 жыл алдын Атырауға барғанда сол сөздерді шынымды айтсам көп естідім. Міне Төлегендей таланттың соңында отты жырларын ұрпаққа жеткізер осындай перзенттері қалды. Ал өз аңсаған бір тойы ел аманда талай рет өтер анық.